Құрметті тіл ғылымы каналының көрермендері, сәлеметсіздер ме? Мұғалімдерге көмек айдарымен ұсынылған құпия әдісті бір әріптесіміз сабағында қолданды. Біз сізге сол видеоны ұсынамыз. Саламатсыздар ма? Қазіргі орындалатын әдістің аты ол құпия деп аталады. Құпия деген әдістің негізгі шартын түсіндіріп өтейін. Қазір бірнеше адам шығарылады. Сол бірнеше адамда бірнеше сөз жазылады. Ол сөздерді сіздерге айтып қоямын. Және сіздің мақсатыңыз, яғни жаныңызда тұрған адамның сөзін жетекші сұрақтар қою арқылы табуыңыз керекпіз. Мысалы, менің сөзім аман болса, яғни басқаның сөзін табу керекпіз. Не ол, қандай деген сияқты сұрақтар табу арқылы. Жақсы ғой. Қазір енді 5 адам шыға қояйық, 5 адам. Тездетіп. Әрқайсыңызда өздерінің сөздері бар. Қазір бірінші айналымды бастаймыз. Яғни сұрақ қоямын. Bizim бірінші кейс табылды. Bunun boyuna sallanma. Сөздерді оқырмаңыз. Сұрақ қойыңыз. Өзінің басқаша. Дария дұрыс айтасыз. Келесі. Мынандай көйлек. Мен мынандай көйлекке барсың ғой. Аппақ көйлек. Аппақ деген. Бұл кісіде аппақ деген сөз. Енді одан басталады. Одан басталады. Лағыл деген сөз болады. Көп кезде бізде енді мына мысалға алмұрт болды я. Алмұрт, лағыл, мына жағында тұрамыз, сосын дария болды, сосын аппақ болды, және бізде робот келе болды. Алдар деген дұрыс айтады, яғни әрбір сөздердің бар заттері бұл жерде бізде құралғанда суреті бізде ертеңіне кейіпкер шығады. Рахмет. Осымен болды. Рахмет. Құрметті көрермендер, видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркелмесеңіздер тіркеліп қойыңыздар, сау болыңыздар.